Енді рет-ретмен Қазвак вакцинасын шығарған ғалымдар тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында марапатқа ие болады. Бұл туралы мемлекет басшысы Жамбыл облысына жұмыс сапары барысында мәлімдеді. Қасым-Жомарт Тоқаев Қордай ауданындағы Қазвак екпесін шығаратын биофармацевтика зауытына барып, ғалымдармен жүздесті. Президент өндіріс технологиясы зертхана жұмысымен танысып шықты. Отардағы бірегей зауытқа әріптесім Альбина Әшім де барып қайтты. Отар биофарм медициналық вакцины шығаратын еліміздегі алғашқы зауыт. Биологиялық қауіпсіздік мәселелері ғылыми зерттеу институты жанындағы өнеркәсіптің құрылысы бір жылға толмай аяқталды. Жалпы 60 жылдық тарихы бар институт мамандары қауіпті инфекцияларға қарсы 67 вакцина дайындаған. Құс және шошқа тұмауларына қарсы екпелер де әзірлегенімен өндіріске шығаруға мүмкіндігі болмады. Зауыттың жоқтығы тежеп тұрды. Ал Қазвак осы жаңа зауыттан шығарыла бастаған алғашқы вакцина. Күні кеше ғана халал сертификатын алып, қауіпсіз екенін тағы бір дәлелдеді. Халал вакцинамызды мұсылман елдеріне жіберуіміз керек, көмек ретінде. Мысалы, Афганистанға, я болмаса, басқа елдерге. Абылай вакцина жөнінде ешқандай рекламация жоқ. Ешқандай рекламация жоқ, Қасым Жомарт Кемелевич. Өте жақсы, сапасы жағынан, белсенділігі жағынан вакцина өзінің тұрақты параметр, бәсекеде көрсетілген параметр бойынша бәрін ұстап тұр. Қазірдің өзінде Қазвакқа 40-тан астам мемлекет қызығушылық білдіріп отыр. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдау үшін бір кезең ғана қалыпты. Алғашқыда көптің көкейінде Қазақ вакцина шығаралама деген күмән болғаны жасырын емес. Ел жұрт бейтаныс әрі қауіпті індеттің атын атауға да қорқып жүргенде, Қазақ ғалымдары өмірін қауіпке тікті. Алғашқы тышқандарға, зертханалық жануарларға салған болатынбыз. Яғни біздің бақытымызға орай деп айтсақ болатын шығар. Барлығы тірі қалды, ешқандай оларда клиникалық белгілер байқалмады, аурудың белгілері байқалмады. Міне содан біз алғашқы үлгіні дайындап, жан-жақты тексеруге жіберілді. Кейін ғалымдар екпені өздеріне салып сынады. Жалпы вирусолог, биотехнологтардың күнделікті жұмыс тәртібі оңай емес. Ау өткізбейтін арнайы костюм, қорғаныш құралдарын киіп, зертханаға таңертең кіріп, кешке бірақ шығады. Үзіліс жоқ. Өйткені тірі вируспен жұмыс істегенде қайта-қайта кіріп шығуға болмайды. Бірінші этапымыз біз мына торшаларды өсіріп, соларды торшаларды вакцина өндіру үшін торшаларды өсіріп отырамыз. Келесі этап біз вакцинаны жаңағы өндіру үшін торшаларға вирусты егіп, вирусты өсіріп отырамыз. Кейінгі этап вирусты өлтіріп, оны тазалауды бірнеше этаптан тазалау өткіземіз. Вирус тазаланғаннан кейінгі соңғы кезең вакцинаның өзін әзірлеу. Міне мына лабораторияда дәл қазір вакцина әзірленіп жатыр. Бізге мұнда кіруге рұқсат етілмеген, өйткені қауіпті аймақ. Процесті қарапайым тілмен түсіндіріп өтсем, биотехнологтар осы жерде Қазвакты әзірлейді, ол сосын құтыларға құйылып, міне мына қондырғымен өндіріске жіберіледі. Қазір мына жаңа лабораторияның 500 мыңға дейін доза шығаруға қауқары жетеді. Ал екінші блок қосылғанда айына 2 миллион доза отандық вакцина шығаруға болады. Зауыттың екінші блогы келер жылдың басында іске қосылмақ. Содан кейін бұл жерде коронавирусқа қарсыған емес, өзге де медициналық вакциналар әзірленуі тиіс. Оның ішінде иммунобиологиялық препараттар, тұмау, туберкулез, бруцеллезге қарсы екпелер бар. Зауыттың жыл сайын 60 миллион доза препарат шығаруға қауқары жетеді. Коронавирус биологиялық қауіпсіздіктің қаншалықты маңызды екенін көрсетті. Сондықтан ғалымдарды қорғаныс шебіндегі жауынгерлер деп айтуға болады. Біздің Қазвак вакцинасын әзірлеушілер. Ең алдымен баршаңызды құттықтаймын. Шын мәнінде бұл үлкен жетістік. Еліміз үшін өте қажетті өндіріс. Баршаңызды құттықтаймын, ризашылығымды білдіремін. Бұл өте күрделі процесс, өндіріс. Шын мәнінде дүниежүзінде шетелдерде мұндай өндіріс жасау үшін 3-4 жыл керек. Біз 9 айдың ішінде ғана бұл жұмысты орындадық. Сондықтан еңбектеріңіз мемлекет жағынан жоғары бағаланады. Үлкен-үлкен мейрам келе жатыр. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы амандық болса, енді тиісті марапаттарды мен баршаңызға тапсырамын. Ұлт саулығы үшін ұлыс атқарып жүрген ғалымдар барлық марапатпен қошеметке лайық. Ал 15 жыл бұрын вирусолог мамандығының жабылып қалғанын ескерсек, ендігі мақсат жас кадрларды дайындау. Жас мамандар келмейді. Мынандай ауылды жерлерге, жаңа военный гарнизонға жастар келе бермейді. Завод болып тұрып кадр болмаса, онда ол мәселе шешілмейді. Кадрлерді дайындау керек.
жан-жақты тек қана нүктелі шешім емес, жүйелі шешім. Бүгінгі күні Әл-Фараби ұлттық университетімен бірлесіп, докторлық және магистрлық мамандық бойынша диссертациялық кеңестерді аштық. Бүгінгі күні магистрлық оқуға 3 талапкер түсті. Жас мамандарды отарға тарту үшін әлеуметтік жағдайды реттеу керек. Ол үшін 180 пәтерлі 3 көп қабатты үй салынды. Президент жаңа үйлердің қалай жабдықталғанын көріп шықты. Сіз тапсырма бердіңіз, мебель бәрін алыңыздар, бәрін алдық. Бәрін люстра, анау перде. Түгел қамтамасыз етілді. Тұрғын үйлердің ауласында спорт кешені де салынған. Бұл жерде ғалымдар мен олардың балалары жаттығалады. Бүгін балақайлардың президентпен бірге доп тебуге мүмкіндігі болды. Мемлекет басшысының Жамбыл облысына сапарындағы басты тақырып биологиялық қауіпсіздік болғанымен қорғаныс мәселесі де қалыс қалмады. Байзақтағы жарылыстан кейінгі жағдайды өңір басшысы баяндап берді. 176 объектіге зақым келген. Соның ішінде 159 үй. 159 үйдің 35-інде күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өткенде өзіңізге баяндағандай, біздің құрылысшылар өзінің ақшасына 1 сентябрьден бастап жұмысты бастап кетті. Өткенде ғана жақында осы барып келдім. Ноябрьде барлық үйлер толығымен бітеді. Өңірдің осы және өзге де өзекті мәселелері президенттің келесі сапарында талқыланатын сыңайлы. Қасым Жомарт Тоқаев жаңа жылдың басында Таразға тағы бір келетінін айтты. Бұл жолғы сапарда Сапарбаевтың жұмысы оң бағаланды. Басты жетістік өңірде ұлт саулығы үшін қазвактың өндірілуі. Альбина Шым, Жаслан Жақсай, Асылбек Құспанов, президент телерадио кешенінің көмегімен Жамбыл облысы.